абай облысындағы орман өртінен зардап шеккендерге тұрғындар мен еріктілер белсенді көмектесіп жатыр бірнеше қоғамдық ұйым мен семей қаласының кәсіпкерлері азық түлік көрпе жастық киім кешек пен өзге де қажетті заттарды эвакуацияланған тұрғындар мен тілсіз жаумен арпалысып жатқан өрт сөндірушілерге үздіксіз жеткізіп жатыр жедел штаб маңында бірнеше тамақтану пункттері ашылды сондай ақ қайырымдылық көмек беру үшін арнайы есепшот та ашылды